Рахмет. Осы залда отырған көп деген әкелеріміз бар. Сол кісілер мақты болды ма деп ойлаймын кезінде. Заманның түк жоқ уақытында 91, 92, 93 жылдары дастарханға қоятын үйде тамақ жоқ. Сонда үйге спокойно кәдімгі 3-4 еркекпен үйге кіріп кетеді. Шай қояды. Сол білет үйде ештеңе жоқ екен. Бірақ келіп тұрады да шай қойды. Жеңгемізді көрсең сол кездегі аналарымыз қандай еді? Не қоямын мен, не қоямын, не қояйын деп айтып, не қоямын, кім не алып келдің, кімді алып келдің, кімді алып келдің деп. Е, қой қой еді. Бірақ әйтеуір білмеймін, қайдан тапқан білмеймін, ол кезде магазинде жоқ, түк жоқ. Бірақ дастарханның үстін толтырып қоятын. Вот сол кездегі жеңгелеріміз, әкелеріміз қандай еді? А қазір дүкенде толып тұр, дастархан толып тұр. Үйге бір адам алып келетін болсаң, әйеліңмен ақылдасасың. Онсыз әкеле алмайсың қазір. Кәдімгідей әйеліңе кәдімгі бір директордың кабинетіне кіргенде екен приемда отырасың. Ана сөзді бүйтіп әкеліп жақында бір күйеуге шығайын деп жатқан қыз ұқсап әзер жеткізе алмай бүйтіп отыр айтасың. Не ғой сосын ана жігіттің бүкіл характеристикасын айтып бересің. Не болса да мақтасаң әйтеуір шанс көп қой деп жауап. Баяғыда бірге оқыған бір Мұрат деген жігіт бар еді. Екеуміз бірге оқыдық, бір класста бірге оқыдық, бірге отырдық партада. Сол жігіт Астанаға келіп қалыпты, жаңа звондап жатыр. Үйге шақырып жіберсек деп ойлап отырғаным ғой енді. Кім ол? Кластасым ғой, кластасым ғой, просто енді ұят та өзім. Шақырып жіберейік жаңа. И мен уақытым жоқ оған дастархан жайып жүрдім. Қазір анау мынау дастархан жайға ұят қойын дұрыстап. Келесі келгенде дұрыстап шақырамыз. Сосын жүресің арадан қашып. Телефоныңды көтермей. Өшіріп тастайсың. Досыңнан қашып жүрсің да. Амал жоқ аласың кейгесе бейді. Алло? Өтірік қақ бұл білмеген сен. Да-да. О, Мұрат, қалың қалай? Қайдасың сен? Астанадасың ба? Мен Алматыға кетіп қалдым ғой. Ертерек айтқанда, ертерек айтқанда ой қалатын едім ғой сен үшін. Үйге барсайшы деп қояды. Біледі оның бәрі бармайтынын. Ертерек келесі бір ертерек айтып қойсайшы, ертерек айтып қойсайшы. Мә, қош келдің, қош келдіңге дұрыс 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 деп қоя салады. Кейбіреулер бар, бүйтіп тұрады. Алло? Сен қайдасың? Сен қайдасың? Жоқ, сен қайдасың? Жоқ, сен қайдасың? Жоқ, сен қайдасың? Айтшы. Сен қайдасың? Жоқ, сен қайдасың деп сөйтіп тұрамыз деп. Өйткені қазір мен ойлаймын, әйелдеріміз үйдің ішінде басқарама деп қалдым да. Әйелдер басқарады, оны жасыратын ештеңе жоқ, анда емес, иә. Мен жаңағыдай үйімізге қонақ шақыра алмасақ, ол тошын сондай ғой. Бұрындары мына жігіттер айтып жатыр ғой, бала бала деп. Қазіргі бала келіндердің оружиясы ма деп қалам. Үйге келін болып түскен кезде керемет кәдімгі бала өмірге келгенше сол үйдің келіні болып жүреді. Сәлеметсіз ба ата, сәлеметсіз ба апа, шай ішесіз ба ата, шай ішесіз ба апа, не істейсіз ата, не істейсіз апа деп басы сәлем салғанда патологқа емес жерге тиіп атады кәдімгі. Атасы мен әжесі отырады, не деген келін мынау керемет қой шіркін деп жаңа. Бала дүниеге келеді, ана келін өзгеріп кетеді сразу. Уже аузынан мынандай сөздер шығады. Естейші то мен кетем деген. Сол сөзбен уже күйеуін қаратып алады өзіне. Күйеуі қарап қалады, кетпес жаным, кетпес. Кетпес жаным, кетпес. Кетпес жаным, кетпес. Кетпес, кетпес, кетпес. Уже бөлмесінен бүйтіп шығып келе жатады уже. Банағы сәлем жоқ, просто атасы мен әжесіне сәлеметсіздер ме. Екінші бала дүниеге келеді, енесін қаратып алады уже. Енесі сол келінге қарап қалады. Сен ештеңе айтпа, аузыңды жауып жүр айтам. Барш, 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 кетші бар, кетші бар, кетші бар, жұмысыңа барш, барш, не дейсің оған, не дейсің, кетші бар. Ана үйге кәдімгі бір сен келін болып түскен секілді болып қаласың бар ғой. Үшінші бала дүниеге келеді, атасын қаратып алады. Төртінші бала дүниеге келе ме, сол әулет ағайын туысымен сол келінге қарап қалады. Келін үйдің ішінде генерал. Уже таңертең тұрғанда атасымен жаңағы әжесі сәлем салып жатады. Қалайсың қызым, амансың ба екен? Жата бер қызым, жата бер. Өзіміз құйып ішеміз. Баяғыда сол ішіп жүрдік қой, өлмей ақ солды. Үйде бір қуаныш болатын болса келін отырады бүйтіп. Мына жақта бүкіл бала шаға, бүкіл ата әже бәрі ақылдасып отырады. Келінге айту керек. Барып айтсайшы ана келінге, не істейміз?
біреуің барып айтыңдар, ішінде әйтеуір духы бар біреу барады. Келін айналайын, не істейік біз? Білмейм ата, білмейм, бірдеңе істесеңдер сөздерін. Ладно, істеңдер деп атыр, істеңдер деп атыр, ей, істеңдер деп атыр, бірдеңе істеңдер. Бесінші бала дүнияға келе ме? Бесінші бала, ана келін жүр ойланады екен. Енді мені бес баламен кім алады дейсін деп қояды. Как көт төрт баламен өтіп кететін секілді. Бір екі бала деген үйдің алдында, есік алдында тұрған чемодан секілді. Ұстап кете береді, сосын қорқамыз. Үш төрт бала болса, кішкене шанс бар қалады деген. Бес алты бала болса, қайда барады оның? Бір машинаға да сыймайды, екі машина шақыру керек. Жеті сегіз болса, автобус керек болады оған. Сондықтан да жігіттер, жас жігіттер, үлкен буын ағалар, жаңағыдай үлкен әкелеріміз секілді. Үйге уайымдамай қонақ әкелем десең, үйдің ішінде еркін жүрем десең, қазір минимум бес бала болу керек екен.